Assalamu alaikum, efirde zaman dekabrның 29-ы Қарымышғалының 1401 күні студияда Мавиле Мұхтарова çalışam. Ишғалчилер судақта Қырым татарларының қавесіні еға бұақта Қырымлылар іштемай ағларда білдіре. Қавесайбы олған Абдурамановлар қорантасы бұны телеканалымызға таздықлады. Қаве бинасыны еқмақ үшін ұқуқы ройчылар вет техника келді. Судақлы Қырым татар файлі Ленора Дүлбер ерлі шер махкемесі бинаны еқмақ қарарыны чықарды деп білдірді. Сайыплеріне қарарыны шекейет етмеге біле имкан берілмеді. Основанием для такого решения суда, Судакского городского суда, явилось якобы решение, которое было принято судом еще при Украине о сносе некого временного строения. Но владельцы кафе утверждают, что они это решение исполнили, снесли кафе, и стоящее на сегодняшний день здание, оно было построено уже по новым документам. Есть общая политика, скажем так, местной власти по очищению прибрежной зоны, и как-то так получается, что в эту зону попадают исключительно крымские татары. Ишғалчилер асан чапоқны сезодан хастаханиге алып кетті, ләкен Ақмешжі текімлері әрекет етіп оламаған Қырым татары сағлам деп айта екен. Асан чапоқ ноябрның соңында үждегер Қырым татарымен бәрабер яқаланғаны да олардың түрк ватандашындан пара талап етуде қабатлайлар яқалап вақтында Қырым татар милли әрекетінің ветераны Веджие Кашка ярамайып вефат етті. Сезода асан чапоқ ми қанамасына кечірді адвокатының білдіргеніне көре оның сол тарафы çalışmay. Янукович Русияның Қырымға истеләйтіжегіні 2013 сенесі декабрь айында енді білейді. Бұны Арби деңіз құветлері штабының елбасшы муавины Анатолий Бургомистренко білдірді. О Киевнің Абалонь махкемесінде сабық президент Виктор Януковичның девлет хайынлігі давасында шатлық етті. Бургомистренко Кремль 2014 сенесі январь айында Майдандағы қанла деселерден евел ярымадағы арбейлеріні йолламаға башлағаныды деп білдірді. Янукович мартының бірінде Путинден ярдым істеп мектуп yazғаныды. Русиялілер ісе Гемі ве Қырымдағы арбей бөліклеріні о вақытында запт етейді. Я вважаю, що дана ситуація готувалася, і ще раз повторю, у нас є інформація, що вона готувалася з початку 8-го року, вірніше, з середини 8-го року, після серпня місяця, коли була здійснена агресія проти Грузії. Ким готувалася? Російську Федерацію. Російська Федерація проаналізувала всі плюси і мінуси, які були досягнуті чи не досягнуті в операції території Грузії, і відповідно скоригувала свої дії на території Криму. Қырымға көрсетілмеген такси айдауышылары ярымадаға кіріп болды. Бұл мәліматына аскер жемат тешкілаты таздықлады. Декабрның 27-сінде ишғал етілген Қырымның мемори сыңырындан жолжыларыны ташыған аман-аман 30 такси айдаушысы ярымадаға кірішлері ясақланғанына дайыр весіға алды. Такси айдаушылары бойле проблемлерге ilk сефер раст келмей, Қырым ишғал етілген соң такси айдаушылары ярымадаға кірмей ясақларына алып башлады. Сегодня я общался с людьми, которым вчера была выписана такая бумажка о запрете въезда. Сегодня поменялась смена на оккупированной территории, смена пограничников, и люди, таксисты, которые вчера не могли проехать, сегодня спокойно проехали туда и обратно. Им никаких претензий не было предъявлено. Есірлер алмаштыруының невбеттегі басамағы яқындар эснас тез жекечіп даму вафақетлі олар. Украина юқары радасының инсан ақлары векелетлісі Валерия Лутковская бұндан емендір. Оның айтқанына көре есірлерін азат етежек формуланы кімсе білмей. Ләкін бұл күнлері есірлерінің азат етілмесі үшін çok iş yapıldı. O музыкерелерде ярдәмче олачактыр. Формулу ніхто сьогодні не знає, я думаю, що ніхто не скаже. Це питання переговорів. А що стосується того, що це може бути найближчим часом, це дійсно правда. Ми, власне, взагалі проводили таку кількість переговорів, що сьогодні, як би це не звучало, але ми маємо практично, як би це сказати, близькі відносини з усіма переговорниками, в тому числі і з послом Тоні Фрішем, який постійно приймав участь в наших переговорах з боку ОБСЄ.
Эркесна зат этмек. Америка Девлет департаменты Донбасста туталған эсірлеріні бұл шекелде алмаштырмаға чағыра. Бойлы бір бейанат сайтында ерлештірілді. Америка Бірлешкен Девлетлері Русияны Донбасста кізідетіні тоқтатмасына чағыра. Цей обмін є кроком до імплементації Мінських угод. Ми знову закликаємо усі сторони повністю виконати взяті ними на себе зобов'язання щодо Мінських угод, включно з реальним обміном затриманими за формулою «всіх на всіх», повним припиненням вогню та відведенням важких озброєнь. Русия көтлеви хабер васталары Украина вейшғал етілген Қырымның мемори сыңырында көтлеви яқалаулар аққында ялан хаберлер тарқата. Бөле етіп, Русия Украинаның биометрик контроль керчеклештірмек қарарына жауап берді. Бұны Украина Девлет сыңыр қызметінің спикері Олег Слободян тариф етті. Күні велсі Украина, Русия ато аланындағы сыңыр чызғысы вейшғал етілген Қырымның мемори сыңырында биометрик контрольны тест режимінде башлатты. Яңа елдан башлап, о толысынен çalışы жақтыр Русиялилер веда 70 мемлекетінің ватандашлары Украинаға кіргенде пармақ ізлеріні бережек. Ми спостерігаємо велику кількість інформації від російських ЗМІ про нібито порушення кордону і затримання якихось незрозумілих порушників з контрабандою, зі зброєю і так далі, які рухалися з України. Хоча на перевірку вся ця інформація видавалася виключно фейковою і жодного реального підтвердження вона не отримала. Анкара махкемесі Русия елшісі өлдірілген сергі тешкелетшісіні апске алды. Мустафа Тимур Özkan өлдірівде іштірак әтмеге тырышқанында шекленілі. Түркиядегі Русия елшісі Андрей Карлов бір елі версі сергі açılışында өлдірілді. Тақиқат мәліматына көре, ұжым өткен 22 яшында полиция хадимы Ваис Фетуллах Гюленнің әрекетіне айыттыр. Гюленнің Түркия әкиметі 2016 сенесі июль айында олған Девлет авдармасы тешебесіні тешкелетмесінде қабатлай. За Сирию и Алеппо. Қырым татарларының бірлік ве бірдемлігі 2017 сенесінің ең бұйық ғалебесідір. Бойле фікірні Меджлис рейсі Дүния Қырым татар конгрессінің президенті Рифат Чубаров сеслендірді. Это единство и непокорность нашего народа, непокорность чужим, это сохранение достоинства, и в течение 2017 года крымско-татарский народ не переставал этим удивлять всех, как в Украине, так и далеко за его пределами. Для меня это самое замечательное и заметное событие. Крымские татары оказались людьми, для которых достоинство внутреннее и национальная честь являются превыше всего. Что вы ждете от предстоящего года? Разумеется, я жду как можно скорейшего осуществления всех наших надежд. Они у нас у всех одни. Это объединение в Крыму свободном от русских оккупантов. Дүния Қырым татар конгрессінің президент Муавина де елінің эссас вақиясына айтты. Ленур Ислямовның фікірінше Украина президенті Қырым темсілшілігінің семерілі ішке башлағана 2017 сенесінің зафері ола. Евелкі реберлік Қырымлыларының проблемлерінен оғырашмаған еді. Үч ел çalışмаған бұл махкеме, үч ел ішінде бұл çalışмаған бина, амада башлады çalışмаға, Аллаға шүкір. Біздің келecek taraflarga başladık çalışmaya, Allah'a şükür. Bu üçüncü, askerlerimiz sınırda tura. Tabur vermediler da, bunu da laf ederek ama da askerlerimiz sınırda tura, ofisyal şekilde turalar. Шымдылық бұл соңғы хаберіміздір. Яңа хаберлерінің саат 12-де Украинче сейретмеңіз мүмкін. Атерден айрылмаңыз.